Түркістандағы Олимпик Центр спорт кешенде баскетболдан ұлттық лигадағы әйелдер командалары арасындағы Қазақстан Республикасының 31-ші чемпионаты аяқталды. Баскетбол додасында Түркістан облысының намысын қорғаған Туран баскетбол командасы бас жүлдеге ие болды. Құрметті спорт жанкүйерлері, Түркістандағы Олимпик спорт кешенде баскетболдан ұлттық лигадағы әйелдер командалары арасындағы ақтық бәсеке ойындары басталды. Бұл бәсекеде елімізден мықты деп танылған 4 команда өнер көрсетеді. Түркістанда ұйымдастырылған шаршалаңдағы доп додасына Ақтаудың Қаспий, Астана қаласының Астана Тайгерс, Ақтөбенің Ақтөбе және облысымыздың Туран командасының құрамасы қатысып, чемпиондық атаққа таласты. Аса тартысқа толы өткен ойындар мерзімінен бұрын аяқталды. Бас жүлдеге таласқан Туран командасы мен елордалық Астана Тайгерс кездесуінде қатарынан тұрандықтар 3 рет жеңіске жетіп, өткен жылғы чемпиондық атағын сақтап қалды. Бұл жарысқа біз жақсы дайындалып шығып жатырмыз. Өткені чемпион болу оңай, а чемпионды ұстап қалу өте қиын дейді. Сондықтан бар күш-жігерімізді жинап, барлық күшімізбен чемпиондықты қайталаймыз. Ал қола жүлдеге таласқан Ақтөбе мен Қаспий командалары арасындағы тартыста ақтөбеліктер басымдық танытты. Алтын медальді қанжығаларына байлаған түркістандық баскетболшылардың бұл жетістігін Түркістан облысы әкімі Дархан Сатымалды жоғары бағалады. Ал облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Канат Жолдықарайып, Туран спорт ойын түрлері клубының директоры Сабыржан Боldырқып әрдайым тұрандықтардың жеңіске жетуі үшін барлық жағдай жасап жатқандығын тілге тиек етті. Біріншіден Туран командасының жанкүйерлерін біріншіден құттықтап қойым келіп отыр. Өткен жылы чемпион болып, біз қуаттылық, биылда сол жеңімпаздығымызды қорғап қалдық. Келесі жылға да үмітіміз мол, осы чемпион титулымызды сақтап қалсақ деген ойымыз бар. Қыздарымызға өте рахмет айтамын. Алаңда жасындай жарқылдап өнер көрсеткен жерлестеріміздің сапында талантты кәсіби ойыншы Сымбат Қыдыралық командаластарымен бірге қарсыластарын жеңіп, өз қуанышын көпшілікпен бөлісті. Біз финалға шықпай жатып, полуфинал ойнадық. Ол кезде бізде Қаспиймен ойнадық, Шымкентпен ойнадық. Біз екеуінде жеңдік. 3 победаға дейін, Шымкентте 2 победаға дейін жеңдік. Ақтауда 3 победаға дейін жеңіп, финалға шықтық. Түркістанның намысын бермейміз. Жеңімпаздар мен жүлдегерлерге және үздік деп танылған ойыншыларға арнайы тағайындалған статуэтка, кубок, медальдар табыс етілді. Түркістан облысының намысын қорған Туран баскетбол командасы жыл сайын тәжірибелерін арттырып келеді. Жерлестеріміз бұл ғаламат жетістіктерін облысымыздың құрылғаны 5 жыл толуына арнады. Асқар Мырзахметов, Талғат Елібеков, Алмас Данабегулов, жаңалықтар.